шынайы өмірлік жағдайды айтып берейін. Енді бізде онлайн кәсіп білесіздер, иә? Қолымыздағы телефон мен интернет арқылы жұмыс. Енді бізде осындай бір серіктесіміз ауырып қалды, иә? Бірақ та ол уайымдамайды, өйткені телефоны, жұмысы жанында. Қандай да бір жерге барып, таңертеңнен кешке дейін жұмыс істеу емес, тек қана өзін емдеп, үйде бала-шағаның жанында өзі осы жұмысты жалғастырып жатыр. Сонымен осы біздің жұмысымыз өте тиімді деп ойлаймын. Қаншама серіктестер бізде үлкен адамдарымыз да бар. Осы біз жасап жатқан кәсіпкерліктің артықшылығы осы деп ойлаймын. Қай жерде болсаңыз де маңызды емес, қай жаста болсаңыз де, дипломыңыз бар ма де, ол да маңызды емес. Тек қана осы қолыңыздағы телефон мен интернет болса, және өзіңіздің әрине талпынысыңыз, табандылығыңыз болса, білім алам деген, және де осы кәсіпкерлікті игерем деген мықты қадамыңыз болса, сол жеткілікті. Осы жағдайды айтып кетейін деп ойладым. Өйткені көптеген адамдар қазір таңертең кешке дейін жұмыс істейді. Ол ауыра берсе, больничныйға кете берсе, білеміз, басшылар оны ұнатпайды. Сондықтан бізде адамбыз, бізде кейде ауырамыз, енді көптеген жағдайлар болады. Бәрі жақсы болсын енді әрине, бірақ та сондай кемшіліктер болады, иә? Ал бізде осы ең бастысы телефоныңыз жаныңызда, бизнесіңізде жаныңызда болады. Барлығын тегін үйретеміз, тек қана барлығы өзіңізге байланысты. Қалай сабақтарға қатысасыздар, сабақты игересіздер, айтқанның бәрін бұлжытпай орындасаңыз, сіз де жетістікке жетесіз. Барлығымыз да солай бастап жатырмыз, сабақтарға қатысып, игеріп, осы кәсіпкерлікті жасап жатырмыз. Сондықтан сәттілік тілеймін, күніміз жақсы өтсін.